ертеде бір кішкентай қыз болыпты. Ол үнемі қызыл телпек киіп жүретін болғандықтан бәрі оны қызыл телпек деп атап кетіпті. Bir күні анасы оған: "Әжең ауырып жатыр. Мына бәліш пен майды апарып бер." Қызыл телпек орманда байлап жүр. Жолдан шықпа, бөтенмен сөйлеспе. Я, анашым, түсінім. Сақ бол, қызым. Қызыл телпек себетін алып орман жолымен кетеді. Қандай әдемі гүлдер мен көбелектер. Жолда оған қасқыр кездеді. Сәлем, қызыл телпек. Уа, қасқыр, сен менімен сөйлескің келе ме? Мен әжеме бара жатырмын. Әжеңе барасың ба? Қандай қызық. Я, ол маған қуанады. Қыз гүл теруге алаңдап кеткенде, қасқыр әженің үйіне бұрын жетіп алады. Ол есікті Қандай қағып, әдемі гүлдер. Әжеме арналған. Ой, кім қағып тұр? Мен қасқырмын, кіре алам ба? Қасқыр, сен қайдан келдің? Мен сені қорқытуға келдім. Ой, қорқынышты. иіп төсекке жатады. Әже, Біраздан кейін Мен қызыл келдім. телпек келеді. мен сізге Ол себет әжесіне әкелдім. қарап таңырқап: Әже, құлағыңыз қандай үлкен? Я, сені жақсырақ есту үшін қымбаттым. Қасқыр ағыздың көздеріңіз қандай үлкен? Я, қарағым, бәрі сені жақсырақ көру үшін. "Тістеріңіз қандай үлкен. Сені жеп қою үшін." деп қасқыр орнынан атып тұрады. Сол сәтте үйдің жанынан өтіп бара жатқан аңшы айқайлаған дауысты естіп ішке кіреді. Ол қасқырды қуып жіберіп, әжесі мен қызыл телпекті құтқарып алады. Қызым, мен саған келдім. Әже, құшақташы. Құшақтаймын, қымбаттым. Орманшаға, рахмет сізге. Ештеңе етпейді, қызым. Иә, бәріміз қуаныштымыз. Қызым, шайың дәмді ме? Иә, әже, өте дәмді. Мына тоқаштар жеп көр, балам. Рахмет, әже.